Сәлем достар, біз енді Visual Studio Code'қа плагин орнататын боламыз. Яғни ол плагин бізде MySQL және PostgreSQL деректер қорын басқару жүйелерімен байланысатын болады. Ол үшін расширение кіреміз, мына жерде extensionге кіреміз. Үстемізде SQL Tools. SQL Tools деген бар. Так, бізге керегі SQL Tools MySQL MariaDB-ға керек. Осыны орнатамыз. Және бізге керек PostgreSQL керек болады. Так, орнатылды. Мына байқасаңыздар, мына жерде SQL Tools деген инструмент пайда болды. Так, бізге енді не істеу керек? Add new connection жасауымыз керек біз. Так, ат береміз. Давайте MySQL бір dislike connectionге. Connection group керек емес. Сервер және порт қолданамыз. Localhost 33.0. Так, бізде базадан дефолт болсын. Хотя бізде ешқандай базадан жоқ. Давайте ондай базадан құра салайық. Дефолт деген бізде не пайда болды? Базадан пайда болды. Так, username бізде root. Так, парольді сұрайды бізден. Authentication protocol default болсын. Default. Так, test connection жасап көрейік. Пароль сұрап тұр. Successfully connected, яғни сақтаймыз. Save connection. Так, тағы бір connection жасап көрейік. Бұл бізде PostgreSQL мен болсын. Енді біз кез келген уақытта не істейміз? Қосыла аламыз. Мысалы, MySQL 1 мен мысалы select hello world. Run on active connection. Так, authentication пароль дейді бізде. Қазір оны дұрыстап көреміз. Давайте қазір бұны біз PostgreSQL-ді көрейік. PostgreSQL істеп тұр. Так, төменгі жаққа барып. Так, MySQL-ді қайтадан тексеріп көрейік. Так, PostgreSQL-ді ашатам. Так, MySQL-ді бізде query бірді көрейік, жаңағы неге бұл? Давайте онда мен аны өзгертіп көрейін.
Так, MySQL native password болды. Қайтадан тексеріп көрейік MySQL-ды. Енді пароль өзгерді. Так, бұл жерде біз енді былай жұмыс жасаймыз. Мына жерде бір кез келген бір файл құрамыз. Мысалы, test1.sql. И мына жерде мысалы бір код жазамыз. Select. Давайте просто hello world десек, әзірге осыны. И біз осыны не істейміз? Сақтаймыз и Active Connection кез келген жерге қоса береміз. Мысалы MySQL қосылды. Қазір мысалы біз MySQL-ды ажыратып PostgreSQL қосайық. И мына жерде тұрып PostgreSQL-ды қайтадан Run Active Connection PostgreSQL-ды істеліп тұр. Так, сонымен бүкіл настройка жасалынды. Енді біз деректер қорымен жұмыс жасауға дайынбыз. Жақсы, сау болыңыздар, кездескенше.